Жылда Бұқаралық ақпарат құралдары арасында футболдан лига өтетінін білесіздер. Қалам мен құс істеген журналистер ала доптың да шаңын қағып жатады. Иә, осы арада сәл мақтана кетуге рұқсат етіңіздер. Себебі біздің Хабар Бақ лигасының үш дүркін чемпионы. Құтты болсын. Рахмет. Міне, осы доп қуған журналистер туралы әңгіме сұхбат құру үшін студияға спорт журналисі Бақ лигасын ұйымдастырып жүрген әріптесіміз Әзиз Жұмаділді арнайы шақырдық. Әзиз, қайырлы таң. Қош келдің. Әзізге бірінші сұрақты қойып берейік. Мен әзізде сұрайыншы бірінші. Әке ғой біріншіден. Иә. Ұлдарыңызды жазда лагерьге жібересіз бе, әлде ауылға жібересіз бе? Біз қазірден шешіп қойдық, міне екі балам бар ғой. Біреу үлкен ұлымды енді ауылға ата әжесінің қолына жіберіп отырмыз, ол жібереміз Таразға. Ат бүгін кешкісін ата әжесін күтіп алу керек, бүгін кешкісін нағашы аталарын күтіп алу керек, апасын. Сөйтіп үлкен ұлымды Таразға жіберем, ата әжесінің қолына қызымды Алматыға жіберем. Ол Алматыға барам деп отыр. Өйткені Алматыда қыдырыс көп. Үлкен ұлым ол кішкентайынан ауылда өскеннен кейін, ол ауылда әбден қара домалақ баласы болып қалған, ол ауылды жақсы көреді. Сондықтан екеуі екі жақ кетіп бара жатыр, екеуінің басын енді қара күзде бірақ қосамыз. Қандай тамаша. Оны Нұрсұлтан әлі әзірге түсінбеуі мүмкін уақытша, енді оған оның да басына түседі ғой. Сиырға туған күн бұзауға да туады. Қайдан білесің, мүмкін түсіп те жүрген шығар десең. Жасырын түрде ма? Жақсы, алдымен Гүлбаршын ханым, Бағы лига деп отырмыз. Биылғы өткен Бағы лига жайында сюжетке кезек берсек, биылғы Бағы лиганың атмосферасын көрермендерге бір сездірсек. Экран назар аударыңыздар. Журналистер арасында өткен Бақ лига 2018 футбол біріншілігінің қысқы маусымы мәресіне жетті. Үш айға созылған бәсеке барысында Хабар командасы жеңімпаз атанып, чемпиондық атағын қорғап қалды. Екінші орыннан Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің талдау және ақпарат орталығы ұжымы көрінсе, алғашқы үштікті Қазмедиа орталығының қызметкерлері түйіндеді. Осы турнирдің қатарынан үш дүркін чемпион атанған хабарлықтар 13 ойында 12 рет жеңіске жетіп, бір рет тең түссе, қарсыластар қақпасын 121 рет дәл көздеп, өз қақпасына 30 гол жіберген. Бұл жинаған ұпаймен нәтижелілік жағынан да, доп айырмасы тұрғысынан да Бақ лига тарихындағы ең үздік көрсеткіш. Хабар чемпион, хабар дәлелдеді чемпион екен. Негізі бәр осы мен үздік қорғаш алған себебі мен командам деп ойлаймын. Мен құрама, хабар арнасы, хабар командасы. Олар болмаса мен үздік қорғаушы болмас едім. Осыдан бір жарым жылын Бақ лига бірінші сезон басталғанда, бірінші сезон қорытынды кезінде өзіме алдыма мақсат қойған, өзіме арман болған осы Бақ лиганың үздігі бірі атану деген. Сол арманға жеттім, мен үлкен қуаныш бұл мен үшін. Хабар командасы әрине бұл жерде үздік болғанымен де енді Хабар командасында командасыларымның әсері үлкен зор болды, олар барынша көмектесті. Ең бастысы ең үздік жеңіске жетті. Бақ лигада топ жардық, бұл сондай бір төгілген маңдай термен тәжірибенің арқасы деп білемін. Сондықтан әрбір жексенбі сайын кешке қарай осы Бақ лигадан осы стадионнан табылатынбыз. Қаншама свиданиядан қалдық, қаншама кездесуден қалдық сенбі күні кешке қарай, бірақ соған қарамастан сол еңбегіміз ақталды деп ойлаймын. 13 кезеңнен тұрған маусым барысында командалар жалпы саны 883 гол соққан. Ереже бұзған 123 ойыншыға сары қағаз көрсетілсе, тағы 10 ойыншы қызыл қағаз алып алаңнан қуылған. Сұрмергендер сайысында да рекорд тіркелді. Хабар ұжымының шабуылшысы Нұрсұлтан Қабылбек 60 мәрте нәтижелі соққының авторы атанған. Хабар үшін менің кеудемді мақтаныш кернеп кетті. Хабардың капитаны алдыңыз ба? Иә. Нұрсұлтан Құрман. Біріншіден өзімнің әріптесімді құттықтаймын. Иә, жақсы. Мен бүгін енді Қазақстан Fashion Week туралы сұрадым ғой. Бүгін енді Гүлбаршын ханым Бағы лига туралы сұрағы көп шығар. Бүгін екеуміз бір-бірімізге интервью беру үстіндеміз. Мен сұрай кетейінші осы жерде, Әзиз. Бақ лиганың жалпы Бақ лига дегеніміз не? Сол жайында бір мәлімет беріңізші көрермендерімізге. Иә, Бақ лига былай қалың көрерменге түсіндіретін болсақ, жалпы бұл 2016 жылы құрылған, 2016 жылы Астана футбол федерациясының сол кездегі басшысы Лашын Аймағамбетовтің кезінде құрылған, соның қолдауымен. Содан міне 3 маусым өтті, 3 маусым артта қалды, 3 маусымның үшеуінде де чемпион атанып отырған Хабар командасы өте тамаша команда. Енді Хабарды тоқтататын команда дәл қазір енді бізде
елімізде табылмай тұр десек болады. Жалпы былтыр жазғы маусымда хабар осы Бақлига чемпионатынан бөлек Бақлига кубында ұтып алды журналистер кубын. Ал үш дүркін чемпионат атанудың сыры неде? Бұл жігіттердің жігерлігінде ма? Жоқ әлде дегенмен біздің хабардың жігіттері мықты болып тұр ғой. Жоқ, бұлар жай ғана сиқыршы. Болды, басқа ештеңке жоқ. Доп деп алмайды, ойнай алмайды, тек қана сиқыршы болады. Нұрсұлтан, былай қалжыңсыз, хабардың командасы өте былай айтқанда жақсы жинақталған, құрамы өте қарымды. Әрбір журналисті жаңа көріп отыр, Нұршапақ Несіпбаев, Мұхтар Ибраимов, Саят Жүкенұлы, Айбек Қабылша бар. Соның барлығын бастап отырған міне Нұрсұлтан Құрманның өзі. Жалпы, иә, команда өте жақсы, ойыншылары жинақталған, барлығы бір-бірін жақсы түсінеді, барлығы бір-бірін жақсы ыммен ғана түсінеді. Былай айтқанда алаңда өздерін бір жұмылған жұдырық секілді сезінеді. Жақсы команда ретінде мықты. Футбол бірінші ретте команда ғой. Сондықтан хабар бұл жерде нағыз командалардың бірі. Иә. Ал Нұрсұлтан, сені не жетелейді осы жеңіске жетудің жолында? Енді бұл бала күнгі біздің арманымыз футболда үлкен жетістікке жетудің. Мен 8-ші сыныпқа дейін кәдімгідей кәсіби футболмен жеткіншектер арасында айналысқам. Оңтүстік Қазақстан облысының құрамасында доп тепкем. Қазіргі таңда Мардан Төлебек деген ұлттық құрамада, Ордабасыда Бекзат Дүйсенов деген футболшылармен бірге доп тепкеміз. Бірақ кейін біздің ата-аналарымыз футболдан гөрі сабақ оқы, осы ғылым, білімді таңда олимпиадаларға қатысып, доп қума дегеннен кейін біз сабаққа кетіп қалдық. Бірақ сол бала күнгі арман, қазіргі таңдағы футболға деген махаббат бізді алға жетелейді. Біз өмірімізді футболсыз елестете алмаймыз. Егер сонда Нұрсұлтан Құрман журналист болмаған күнде, футболист болады деген. Футболист болып жүрсе, жақсы, енді Бағлиганың биылғы маусымын ерекшелігін айтып өтсек, қанша команда қатысты деген айтып өтті ғой, Айбек 14 команда қатысты. Қандай жұлдызды есімдер болды? Несімен ерекшеленді биылғы маусым тағы да? Жалпы әр маусымның өз ерекшелігі бар ғой. Биылғы маусымда енді бір 14 команда бұл жақсы көрсеткіш. Енді командалар, қызығып жатқан командалар, қызығып жатқан редакциялар өте көп. Кез келген бақ қызметкерлері қатыса алады ғой бұған? Кез келген бақ қызметкерлері қатысады. Яғни кез келген ақпарат құралдары, кез келген журналист өзі жалпы футбол ойнаймын десе, бұл жерде енді бөлініс жоқ, бұл жерде сен журналистсің, сен операторсың деп. Мына жерде біз түсіріп тұрған бүкіл әріптестеріміздің барлығының осы Бақлигада ойнау құқығы бар. Оны біз жас талғамайды. Иә, жас талғамайды. Біздің қатарымызда енді 40-тан асқан ойыншылар да өте көп. Олардың қатарында Амангелді ағамыз бар, Сейітхан. Спорт комментатор, иә, Бергу Әли мырза, Дәурен Берқажы. Осы былай айтқанда елге есім белгілі біраз танымал ағаларымыз бар. Оның барлығы алаңда біз қатарлы доп теуіп ойнап, футбол ойнап жүр. Өте гол өте көп соғылды биыл маусымда. Неліктен деп ойлайсыз? Енді бұл жерде былай айтқанда Бақлиганың футболшыларының, ойыншылардың деңгейлерінің өскендігі шығар. Қазір енді кейбір командаларға бір командада 30-дан асқан гол соққан ойыншы бар, бірақ оның өзі үздік сүрмерген атануға былай айтқанда мүмкіндік берген жоқ. Ең үздік гол соққан, ең көп гол соққан ол Хабар арнасының шабуылшысы, иә, Нұрсұлтан Қабылбек 60 гол соқты. Оған жету мүмкін болмады. Бұқаралық спорт қой негізі. Бұқаралық спортты қолдау жалпы жұртшылықтың арасында елімізде салауатты өмір салтын насихаттау. Біз білеміз енді журналистер дүркіретіп өткізеді осыны, енді өзінің арқаңда үлкен осындай футбол додасын. Мұнай газ компанияларының қызметкерлерінің арасында бар, газ саласында бар, иә, тағы да бір екі салаларда бар. Жалпы дәл осындай өзге енді бізде футбол жүріп, осы футболды қалай ұйымдастырамыз деп жатқан өзге маман иелеріне дәл осылай Бағлига деңгейін өткізу үшін не қажет деп ойлайсыз? Енді мұнайшылардың өзі, жаңа өзіңіз айттыңыз, мұнайшылардың теміржолшыл, әркімнің өзінің турнирі бар. Бұл Бақлиганың ерекшелігі тек қана бұқаралық құралдардың арасында. Бұл жерде енді ең басы ықылас болу керек осындай бір жобаны қолға алуға. Одан кейін кішкене өзің көзқарасы бірдей адамдармен көзқарасын түйісу керек, олардың пікірін түйісу керек. Иә, бұл жерде журналистердің ынтымақтығын айта кету керек. Бұл жақта астанада тұратын журналистер жалпы тек қана астанада емес, жалпы Алматыдан келіп жатыр, ойнап жатыр. Шымкенттен келіп ойнап жатқандар бар, апта сайын. Қостанайдан келіп жатқандар бар, Павлодардан келіп жатқандар бар, Қарағандыдан келіп апта сайын футбол ойнап жатқандар әріптестеріміз бар. Сондықтан бұл жерде журналистердің ынтымақтығының жоғарылығы деп және ұйымдастырушыға да көп байланысты. Енді бұл жерде ұйымдастырушының мақсаты тек қана енді допты ортаға әкеп қою, қалған барлық командалардың міндеті ғой. Гүлбаршы ханым, осы бүгінгі бағдарламаның басында сұрап жатыр да, сендер доп төбесінде жеңімпаз атанып жатсыңдар, қомақты сыйақысы да бар шығар, ақшалай арнайы бір премиялары бар ма деп сол жағын айтып өтсең. Енді Гүлбаршы ханым стиліндегі сұрақ болды. Енді бұл жерде сұрағаным рас.
Я в жерденде 14 тур, я 14 тур жалпа жаңа айтқандай 91 ойын. Неге соншама апта сайын уақытың шығындап футбол ойнап жүр. Саған не береді дейді ғой бұл жерде? Ақшаласыңдар ма деген сияқты нәрсе. Бірінші орын алып жатсыңдар, бірінші орын алып жатса оған не береді дедім. Қандай сияқсы қанша деп. Жоқ, бұл жерде ешқандай сияқы жоқ. Бұл жерде таза бұл таза бұрандай енді құралық сауат өмір салтын қалыптастыруға арналған рухани сыйлықтар беріледі ғой. Иә, рухани сыйлықтар. Сен мықтысың деген сыйлық. Ой, сен күштісің деген сыйлық. Құрамада қыздар бар ма? Қыздар бар ма? Құрамада былтыр жазғы маусымда жалпы қыздармен ойнауында да шектеу жоқ. Сіз келіп өзіңіз футболға қатысыңыз болады. Рухани сыйлық алу үшін. Хабар арнасында енді қазір келесі маусымда жаңалық қылып хабарға өтсеңіз болады. Жалпы былтыр Қазспорт телеарнасында Дани Абдилова деген әріптесіміз ойнаған. Енді кезінде кәсіпқой деңгейге алып кеткен ғой, бірақ қазір енді журналист болып жүргеннен кейін, осы салада жүргеннен кейін Қазспорт телеарнасының намысын қорған. Енді қалай айтсақ болады, дәл менің өкінішіме орай, бірақ жалпы қуанышқа орай ол тұрмыс құрып қазір енді осы қорытынды сұрақ болсын. Алдағы бағылиганың жоспары қандай? Ендігі бағылига жазғы қашан өтеді және несімен ерекшеленеді? Екеуміз сөйлесе бермейік, кішкене гүлбаршынға қарап қояйын. Маған қарап отырып айта беріңдер. Иә, жазғы енді Ермұхамед Мәулен келсе де осындай болады осы жағдай осы жерде. Төртінші маусым қазір енді бізде жыл сайын маусым екіге бөлінеді. Біреуі жазғы маусым, біреуі қысқы маусым. Қысқы маусымды қазір аяқтадық, тәмамдадық. Енді астанада қыс кешіктер ғой, соған байланысты бізде бақтиган қысқы маусымы кешірек бітіп отыр. Енді жазғы маусымда біздің командалар саны жазғы маусым тез бітіп қалуы мүмкін иә? Жоқ, тез бітпейді. Иә, олай да болуы мүмкін, өйткені жазғы маусымда біз аптасына екі күн ойнаймыз, сенбі және жексенбі. Бұл жерде командалардың саны көбейеді. Жаңадан қатысамын деп отырған телеарналар бар, жаңадан қатысамын деп отырған редакция сайттарымыз бар. Солар өздері команда шығарғысы келіп отыр. Командалардың саны көбейеді және ол командалар енді қазір журналистердің футбол ойнау деңгейі өсіп кеткен. Мен сияқты қыз келіншектер бар жаңадан қатысайын деп отырған. Болашақ чемпион. Иә. Журналистердің деңгейі, допинг деңгейі өсіп кеткенсен, біз біріншілікті екіге бөлеміз. Біреуі А лигасы, біреуі Б лигасы. А лигасында яғни Хабар дегендей, жаңағыдай Қазақстан ұлттық арнасының Диап командасы бар, Астана телеарнасы бар, министрліктің командасы бар, бұның барлығы жоғары топты құрайды. Қалған командалар енді қазір аттарын атамай ақ қояйын, реніш болмасын. Олар Б лигасында өнер көрсетеді. Жаңағы Б лигасынан үздік шыққандар А лигасына өтеді де, А лигасында төменгі орын алғандар Б лигасына. Түсіндім, А лигасына түсу керек болып тұр ғой. Рахмет, енді Азиз, бізге міндетті түрде тағы да келесің деген ойдамыз. Бізде де уақыт шектеулі, тағы да біздің қонағымыз күтіп отыр. Толыққанды ақпарат береді деген ойдамыз. Дәл бұндай тұшымды жауаптарды бағлига жайында бізге бағдарламада айтылмаса керек. Сондықтан Азиз, келгеніңе рахмет. Таң ұйқыңды бөліп өзі де кеше айтып жатыр еді, таңертең қалай болады екен деп. Мінекей үлгердің және ерте тұрған еркектің бірі сатты дейді, бүгін бір ырысың, бір ісің де тірлігің де артық болады деген ойдамыз.